Сәлем, сіздермен Ұлданай. Бүгін сіздермен қарайып кеткен бананнан коктейль жасайтын боламыз. Ең алдымен бананымызды алып, сыртқы қабығынан жақсылап тазартып аламыз. Достар, менің видеоларым қызық болса, лайк басып, видеоның соңына дейін қараңыз. Бананымызды майдалап-майдалап 3-4 бөлікке блендерге саламыз. Қанша бананмен жасағыңыз келеді, сонша банан қоссаңыз болады. Мен өзім 3-4 банан қолданамын. Үстіне сүт немесе жай ғана 50 грамм салқын су құйсаңыз болады. Блендерді күшіне қарай орташа қатты қылып айналдырамыз. Міне, коктейліміз дайын. Өте дәмді болады, жасап көріңіз.